Түркістан тектілердің өңір еді. Ассалаумағалейкум сәлем бердім, аман ба оңтүстіктің төңірегі. Ақбеттау Қаратауға сәлем айтты, баянның аттандырып елі мені. Бұжақтың қасиетін кім білмейді, жұмақтың жерде жатқан бөлік еді. Мақалдатып сөйлейтін жай қазағы, Күлтөбенің басының көрік еді. 21 ғасырдан сыр шертетін, әр тасын тұнып тұрған өмір еді. Кешегі Мәделінің заманында ауылыңда күнде той болып еді. Әлі де қасиетің үзілмепті, топырағың тектіге толым еді. Қадірі ханнан биік еледің ғой, қонаққа дайын тұрар төрінемі. Ал ағайын ендеше қарсы алғайсың, жаратқан жолықтырды сені мені. Керуен сарайы бар бұл қалаға, айтыстың ат тіреді керуен ауа. Бұндай күн болмайды ғой, о күнді ағайын. Рұқсат болса еркеме бір қарайын. Ақтөбеден Зілихам келіп қапты, қыз дегенде қалайша құрғалайын. Сыңғыр-сыңғыр етердей күлкісі де, баян сұлулар таққан сырға дайын. Қалқатай аман есен жеттіңіз бе, сендегі сұлулыққа ұрланайын. Келші екеуміз жақсылап сырласайық, құрметті мен көрсетіп мырзадайын. Оразаның кезінде жолыққан қыз, көзіме басылдың ғой құрмадайын. Алдыма өлең деген о үйір салып, жетермін мәре жаққа дейін шауып. Бір ай бұрын айтыс боп Алматыда жарасымды өтіп ет жиын сауық. Өзіңді сонда алғаш көрген едім, Думанға келген кезде дүйім халық. Әй бірақ айтыстан соң таппай қалдым, іздесем де шарқ ұрып қиыр шауып. Сөйтсем Ақтөбеңе кетіп қапсың, қалтаңа жүлдеменен тиын салып. Ал бүгін кездестік қой Түркістанда, құт келеді демей ме жиылса жұрт. Сені маған келгендей тәңір айдап, қоржыныма әдемі сыйын салып. Енді сенен болмайды айрылуға арқам қозып, келгенде бұйыл шабыт. Ал ағайын ендеше қолыңды соқ, бұғызды ап кетермені бұйырсанық. Айтыстан соң иншалла барып тұрмын, сүйіндіктің аулына сүйін шалып. Болғасын еркек деген атқа лайық, бір бастап кеткеннен соң тоқтамайық. Жол салып Ақтөбемен Керекуге, екі жақты құдағып шаттанайық. Қысқасы Зілиха қыз түсіндің ғой, мен айтқан ұсынысқа тоқталайық. Бұйыртса осы айтыс біткеннен соң біз екеуміз жарасып бақтабайық. Жүсіп пен Зілихадай тарихта қап, мәшһүр Жүсіп еліне аттанайық. Түркістанның алшаңдады, өзін жүсіп көреді мына сері, жиып қойып айтысты бар шаруаны. Өз кезінде пайғамбар болған жүсіп, асыл діннің болған ғой Кәусар бағы. Сұлу әрі данышпан деседі жұрт, көргенде арулардың
қайсар бәрі. Мәшкүр жүсіп көпейіп ойшыл бабам, ел деп кеткен кеудеде қанша арманы. Құдайға құлшылығын қылып өткен, игі істерін ел айтып таусалмады. Сен де бір Жүсіп сынды жігітсің ғой, өнер десе тулайтын қайсар жаны. Тарихтағы Жүсіптер емес, бірақ Жүсіпке ұқсап тұрсың Шаншардағы. Ау бейнесіндей Рабиға бегімдердің, төріңде жырың болып төгілгенмін. Ару көрсе өз-өзін ұстай алмас, Керекудің Нұрбекте ерін көрдім. Іспен емес, сөзбенен батырсынған жігіттерді көргенде шегінгенмін. Сүйіншімді ауылға ақ көтем дейді, Зілиха қызы емес тегін жердің. Намыспенен ту еткен батырлықты Ботагөзбен Әлияның жеріненмін. Арым менен таптатпай намысымды, көп жерде хан жағыздай керілгенмін. Жерде жатқан қызы жоқ Ақтөбенің, жетегінде кететін көрінгеннің. Ау Түркістанға біз келдік жыр керуенмен, күн ағой киелі жерді бір көрмеген. Қасиетті Түркістан аман бысың, сенің кереметіңді кім көрмеген. Аман жолағам қосты бұл айтысқа, алаңсыз Ақтөбеде жүргенде мен. Ақтөбемнің ап келдім ақ сәлемін, есеттер салған келдім сүрлеуменен. Ал ендеше мені де танып отыр, қонағыңмын деген мен құр келмегем. Мерген батыр жерленген Түркістанда, ал мен Ақтөбеде сұр мергенем. Мерген қыз Әлияның жерлесімін, Достыгүл дұшпанына сыр бермеген. Қобыланды батырдың ұрпағымын, кім келіп дүниеге кім келмеген. Қызда болса екпінім тау шығардай, Құдай бұл қасиетті құр бермеген. Батыстың күндейдарлы батыр қызем, шығыстан әлі шығып үлгермеген. Ау қызың ем сөз майданға жорық қылған, аналардың ақылын көрік қылған. Түркістанда өнердің думаны деп арнайы Ақтөбеден келіп тұрған. Жанымда керекулік жігіт отыр, қырандай қияларды шолып тұрған. Жүсібің болайын деп Зілихаға, жолыңа кетем дейме болып құрбан. Құдайдың құдыретін қарасайшы, сәттіліктің сағаты соғып тұрған. Бәкірдің ауылынан келгенімде, Бәкірдің Нұрбегіне жолықтырған. Ау жанымда қарсыласым Нұрбек Бәкір, қаншаға келсең дағы кірмеп тақыл. Оразадағы ашықты ғазал айтып, әйнегін көңілімнің кірлет тақыр. Аламын дегенің бе түзу арна, әйтеуір жарқын болсын жүзіңді Алла. Түркістан айтыс қылды екен ғой деп, бір күнде жігіт ойтып бұзылар ма? Желпінбей Нұрбек батыр жайың отыр, көтеді сені үлкен қызық алда. Көлденен көк аттымен кет алмаймын, мейлі тіпті гауһардан жүзік арна. Қыз деген биікті өскен қызыл алма, алам деп жолыныңды үзіп алма. Құрмадай сұлу қызға қызығам деп 30 күн оразаңды бұзып алма. Отырсың беттен алып, төске шауып, кеттің ғой бастай салып, беске салып.
Дегеннен жұлқынып бастадың ғой Аспанбекті яғамды еске салып. Қарасам дауысыңның күші батпан, қыз едің көркіңізді күсін атқан. Айғайлап айтса да бұл Зылиха арасында нотаға түсіп отқан. Екі иықты жұлып жеп не болды сонша? Қашпай жауап берерсің бұл сұрақтан. Түркістанның жеріне келген кезде қаятаң бүйіріңнен қысып отқаны. Фәниге бергенімнен алғаным көп, сәтін салып тұрған-ай Алланың дөп. Жүсіптердің барлығын тізіп алып басталды айғай менен дауларың көп. Пайғамбар Жүсіпке де ұқсата алмай, Зылиха зымырандай зауладың кеп. Мәшһүр Жүсіп атамдай болу қайда, ол мен үшін тұратын заңғарым боп. Шаншы бала жаздадың жүрегімді, шаншардағы Жүсіптен аумадың деп. Ақшораның Жүсібі ол мықты адам болса ғой, дәл солардай нарларым көп. Қысқасы жаманы жоқ Жүсіптердің, көрсетер қазақ үшін арда ұл деп. Өзінің теңін іздеп жүрген жанмын, айтатын сұлу болса жан-жарым деп. Зылиха жанымызда жүрсең болды, қандай Жүсіп болсам да арманым жоға. Мына қыз көнбеймін деп ырбаңдай ма? Бүйте берсе бақыттан құр қалмай ма? Бәкірдің баласына кезіктім деп екпіні Зылихоштың жылдамдай ма? Бәкірдің ауылынан келіп тұрмын деп туған жерін айтып жыр жолдай ма? Мен бұны сәйкестік деп ойламаймын, тағдырымыз бұйырып тұрмаңдайға. Екеуміз де мектепте мұғалім, біз білім деген ерекше тұнған бойда. Шынымен бұл Нұрбекке көнер болсаң, Зылиха нұр үстіне нұр болмай ма? Немесе Шымкентше айтар болсам, менімен болашағың зың болмай ма? Қысқасы Алла өзі белгі беріп, біздерді бір бағытқа бұрғандай ма? Наурызалы әкейдің ару қызын наурызда менің жұбым қылғандай ма? Көктемде тек күн менен түнді емес, біздерді де тең қылып тұрғандай ма? Төріңде Абылайдай оу ханың жатыр, өзіңде туып өскен әрұл батыр. Осы күні тұғырлы түркіш таным ғарыштық жылдамдықпен дамып жатыр. Керуен сарайына көзді салсаң, жанардың жауын бірден алып жатыр. Жыл сайын емес мұнда әр ай сайын су жаңа тұрғын үйлер салып жатыр. Және бар тарихы мол мұражайлар, кендемес тарихпенен танымға кіл. Бұл жерде көп киелі кесенелер, әрбірінде әулие ғалым жатыр. Екі дүние есігі болған жерді төрткүл дүние түгелдей танып жатыр. Біз де міне кеп тұрмыз қонақ болып, мейман деп көңілімізді тауып жатыр. Түркістанға келгенде бәріміздің таң қалып назарымыз ауып жатыр. Ауызымыз берік боп келгенімен ауызымыз ашылып қалып жатыр. Зылихам жеке жұлдыз, жеке күн ғой, ал кейде балдай тәтті шекерім ғой. Оразаң бұзылмасын деп тосыннан Құдай-ау аяқ асты төпедің ғой. Ауыз ашарға асыққан адам құсап, әйтеуір мақсатыма жетемін ғой. Әй, бірақ та басқаша ойлап қалма, қу нәпсінің кетпейді жетегін дой. Саусағымның ұшы да тимейді саған, алақанда аялап өтемін ғой.
бұйыртса осы айтыс біткеннен соң ауылыма сені ап кетемін ғой. Одан соң үй ішіммен таныстырып, анамды қайын енең етемін ғой. Асықпай жайлап қалған шаруамды, некемізді қиған соң нетемін ғой. Ау, неке деп мына бала нетті бүгін? Арнайды деп күткенем отты жырын. Келін болып кетеді деп тұрсың ба, сахнада бергенге сертті бүгін. Ырбаңдайды деп жаңа айтып қалдың, сол сөзің көңіліме кепті бүгін. Қазақтың қыздарында кербездік бар, тәрбие аналардан жетті бүгін. Паңдық пенен батылдық және де бар, сөйлегенде қылыштың өткірімін. Қарағым, ырбықтықпен шатастырма қазақтың қыздарының тектілігін. Ал ұлыстың ұлы күні көп тойладым, айтылсын алқал елге тәтті ойларым. Тақырып шәмші болып беріліпті, әндері халық үшін оттай жалын. Арыстың жағасында деген әнін осы күн алдыңыздар жаттай бәрің. Мойынқұм қарқаралым талды қорған, көтеріп тұрған сынды көккай барын. Шығыстың шолпанына таңдай қағып, арқалықтың ән қылған ақтаңдарын. Ақ ерке ақ жайықты аңсап жаны, жаңғырған Маңғыстаудың мақтайданын. Толқын шашын күн қағып сұр сұлуы, қарыған жүректерді оттай жалын. Көл шалқарға төнгенде жұлдыз біткен, сезімінен себезгі тоқтай дәлің. Күміс көлмен келші деп Борабайға, қалаймыз қарт көкшеге ат байларын. Жүрген жерін сырланге айналдырып, сазымен татыр делге тәттай балын. Бақыттың құшағына шақырғанда, қайғыны қанатынан қақпайладың. Шәмшінің әуенімен желбіреп тұр, алтын күн аспанында көк байрағым. Ал қыз жібек қосылмаған төлегенге, тарихқа сен қарсы келе берме. Түркістанның төрінде асқақтатып, жолданды ақындардың өлең елге. Жылдар аққан мен өмір өзенімен, шәмшіні ел теңейді көрегенге. Шәмші жалғыз қазақта шәмші ұлы, сіңірген еңбегі де ерен елге. Ақ маңдайлы балауса қызың едім, қолдар деп түркістандық сенем елге. Мен үшін үлкен бақыт деп санаймын, жырыма қолын соқса елегерде. Шәмшіде ән шығара алмасақ та, тамшыдай үлес қоссақ төл өнерге. Ау сөзіне құлақ тұрып біліктердің, қадірін арулардың ұғып көрдім. Мені көбі Әлия Батыр дейді, сүрлеуімен солардың жүріп келдім. Мен шыққанда аналарым қуанады, халқымның жанарынан үміт көрдім. Айтыстарда көрсетсем қайсарлықты, бұл да қазақ қызына тән қылық дермін. Ерлерім ез болмасын, өр болсын деп келеді, мен оларға рух бергім. Батыр қыздарды айтысқа керек шығар, жігерін жану үшін жігіттердің. Ау батыр қып туған мені білік тана, әкеміз өсіріпті күліп қана. Біресе алам, біресе Аспанбек деп шығардың сахнада қылықтары. Біресе мақтап отырсың, біресе даттап, лайлама көңілімді тұнық қана. Қыз көңілін таба алмас жан екенсің,
мойныңды оң жаққа бұрып қара. Қыз бен жігіт айтысының қас шебері, Аманжол ағам отыр сүлік қара. Ағамыздан көп екен үйренерің, құр босқа аруларға құнықпады. Қыз, аруларды аялап айтысайшы, көктем келіп жатқанда жібіп дала. Бізге күйеу болуға жарамайсың. Бізге күйеу болуға жарамайсың. Айтсаң да сахнада қылықтары. Көті бар, батыр менен қос есет бар. Шаман келсе солардай жүріп қара. Көті бардың еліне күйеу болар. Жүрегінің түгі бар, жігіт қана ай. Зілихош қасымдағы әдемі ғой, мәхәббат ғашықтардың әлемі ғой. Әужекеңдей болмады дейді маған, ол кісілер серімен сал еді ғой. Біз деген жай ғана бір төмпешікпіз, Аманжолдай ағалар тау еді ғой. Ақ кетем десем маған көнбей отыр, ердің сәнін келтірер жар еді ғой. Көті бардай атаңды кім білмейді, қазақ көшін сүйреген нар еді ғой. Сен неге мұна бізді менсінбейсің, Құдай-ау қыздың тілі бал еді ғой. Көті бар атаңыздай болмасақ та, бізде де біраз нәрсе бар еді ғой. Көргенде оңтүстіктің тойлалаңын, шәмші жайлы мен бір сәт ойланамын. Алматыда жүргенде оқып білімнің лаулата алмай қойдалауын. 6 жыл қатарынан бір курста оқығанын дәл бүгін ойға аламын. Бұл деректі ести сап таңырқадым, мөлтілдеп кете берді ау жай жанарым. Қалдаяқов ғұмырын қазаққа арнап, деп өтті ұйқы беріп қайғаламын. 300-ге жуық сазды әндер жазды, соның жұрт орындап жүр тойда бәрін. Өмір бақи өнер деп өтіп еді, демеді дүние қуып пайдаламын. Оқудан үлгерімі болмаса да аңызы боп үлгерді қаймананың. Сол кездегі басшылар білді мекен, сол бір жігіт түбінде бәйгаларын. 6 жыл бір курсты оқыған ұл, 6 алаштың ұлына айналарын. Жалғанның күйсек тағы отынамың, саураным сені жырлап отырамын. Осымен қошаман сау, оңтүстігім, Шымқалам, Түркістаным отырарым. Мырзағұл мен шоң бабам сенде жатыр, өзіңнің бұйырғасын топырағың. Мәшекеңнің атына ауыл бердің, Алашқа атағы мен атым әлім. Зілихош, айналайын сен даман бол. Кірлетпей жүрген қызсың ақын нарын. Дәл осындай сұлу оп жүре берші, өнеріңе басы батырабың. Әсемінің тербетіп жүректерді, әсел қандай сәні бол сахнаның. Ау қоштасарда шығармаш бір бүлікті, көп жерлерім бар деп бұл жырғылыпты.
sazыңнан айналайын, кереку сені рухты ұл қылыпты. Бұйырса, өз теңіңе жолығарсың, өзе ғой Зілихадан нұрлы үмітті. Басында аламын деп келіп еді, дайындалып келіпті тыңғылықты. Ағайын маған риза шығарсыздар, Зілиха сауапты іс қылды мықты. Оразада қыз көріп адасып ет, жолға салып жібердім бір жігітті. Ау келеді көрермен қол соқса шабыт, кетеді ақындарың топта жарып. Түркістаным мекені тектілердің асырып жақсылығын мақтанайық. Билер менен батырлар жерленіпті, Яссауи кесенесі жақта анық. Баптардың бабы да арыстан бап, бойынан Түркістанның тапса бағыт. 21 хан жерленген Түркістанда астын сызып айтайын жақша қалып. Шәмшіні де вальстың королі деп бағасын халық берді қастарағып. Түркістанның бойында бар қасиет, топырағын бір басқаннан жатсадарып. Патша қылып жіберер әр перзентін, айналдым қасиетіңнен патша халық ай. Ау төкпеме енді салайын, тәтті өлең берсе таңдайға, қошеметпенен дем берсе құмары елдің қанбайма. Түркістаным қайдасың, тектілерім барсың ба? Ал талашты жиыпсың, қоныс тепкен шалғайға, астың дәмі кіреме, тұз сепкендей сармайға. Сақтасын Құдай бәріңді, береке кетпей араңнан, бақытын елдің қорғайма. Тұрымтай құста баталмас, топтанып ұшқан торғайға. Ай бәрекелді. Қошемет ардақты ағайын. Қошемет. Қыз қандай, қасындағы жігіт қандай, Түркістанда өсетін түбітталдай. Әдемі қыз бен жігіттің таңдайдан кетпейтін бір тәтті айтысы болды деп ойлаймын. Солай емес пе? Естай менен Жаяу Мұсаның ауылынан келген сері жігіт Нұрбек Бәкірдің ұпайын беріңіздер, қазылар. Түгел 10. Онымен айтысқан Әлияның ауылынан келген біздің Зілиха Наурызалинаның ұпайын беріңіздер. Түгел 10.